Кулайт специально Аманкүл үшін. Сен жайында осындай жайға қандым. Сен үш
үшін бір керемет күн болған ау, тоғайыпты патшағым сайладарым. Қатысып кеткеніңе қарағанда, қатысып боп кеткен ау қайнатардың кәрі. Қарағандым қаралдымды айырған қара жерден.
жүріктің ерін алмай ерін алып дүбіріне қосылды қара ермен. Біздерде құтты қонақ келген кезде қойдың өзі егізден таба берген. Сол айтпақшы жақсы бір жаңалыққа сүйінші сұрай келдік тәмәм елден. Айысының қарсаңында бұл дидардың шаңырағына торсықтай бала келген. Мына жарып жалғанды жаңа көрген. Әкеме құр болып барсаң ұят қой де 21 мың теңгесін ала келген. Ал бұл дида топқа кірсе дүлдүл еді, баққа кірсе сайраған бұлбұл еді. Бала күннен айтысқан бірге шығып жанында жан досындай жүрділеді. Ежелде бұның сырын мен біледім, менің де сырларымды бұл біледі. Арғынның қызын алған ерманыққа балсыз боп сөзін өтіп тұрды деймін. Тоқалдың тойға келген кенжесіндей жүгіне еркелеуім сұмдық еді. Бізге қатты болса да сізге жұмсақ, жездемнің қамқорлығы қырғын еді. Мен айтыстан шеттеліп қалған кезде басқа емес сен шешетін тірлік еді. Жездесіне бір ауыз сөз айтар деп үмітін 5 жыл бойы үлбіреді. Бұл бірақ бір ауыз сөз айтпақ түгіл мазақтап тыйығынан күлгінемі. Ол аздай ақтан кер болып ана қалдық досыңның болып жатқанда құм жігері. Күнге қарап қалды ғой теңіздегі күлгінді мен тұрғы үлбідегі. Жолдарды жол ортадан тастағаның жүректі әжептеуір тілгіледі. Бейімде жау болса егер мен де жаумын деп айтқан Ғабит қандай үлгіледі. Шын басына шыққанда жұрттың бәрі мен сенің досыңмын деп дүрлігеді. Шын басынан түскенде келген сынақ шын досының кім екенін білдіреді. Адамдардың көбісі құс секілді биіктесе төменді білдіреді. Сездермен әрпай жәрпай бөкпетімен тірліктерін күмәнді қылды мені. Жандарбекті айтыстан аластатқан дидардың заказыма кім біледі. Айтыс деген шаңырақтан қазақтың шайыры көп жалынатқан. Ішінде ең бір той сен боп тұрсын, күн сайын беделі өсіп қадір артқан. Барған жерде қан қошы кришанды, жақындыды жанынды жадыратқан. Екі жезден екі жерді тіреп отыр, сен үшін әрі қорған әрі мақтан. Бір жезден ақындарға бастық болды, еңбегін ел жұртының бәрін атқан. Ана жезден президентке бастық болды, жездесі бұндай адам жерде қалмас, сорлы біреу болмаса тәңір атқан. Сен болсаң осы екенін көзір болып, жүріксің шаршаса да шауып отқан, алғысы келгендерін алып отқан. Бір жездесі тазалап жолын ашып, бір жездесі ат жағын жауып отқан. Сенде деген бақытты бал сенің олжаның көзін оңай тауып отқан. Ел ұзап екі сиырға елеңдемей, екі бірдей жездесін сауып отқан. Көп қағазды көрмедім, шытыр еткен көк тиында көрмедім.
көрмедім сұпыр еткен. Билік бізге бермейді, ол ақшаны бергенде де жұлмалап жұпын еткен. Өйткені ол баланы жоспарларда ақылдасқан жоқ едік үкіметпен. Сіздің жақтың әдеті бір түрлі екен.
tordoydan satın apsın. Esindim bir megende ardına ben. Kalın yerde uyakta kaldır dav den. Sinet bob oturdu halkın alan. Cepsundan bir şapan tappadın da tabılgan cereydi koy altın adam. Yegirde şın menin tabalmasan havarlasın kereket çalpın ağan. Nağız birin şapanlar bizlerde koy. Men şapan görgün jokpın artık odan. Kaşanda kazaklık kanında var. Sakineli saktağan saltın aman. Bir şapanды сұратып ала кетсең, жеңіске жақын ел қой жартық адам. Алтын кигізбесең де жақпадың ба, жаңарғанның шапанын жартық адам. Көп бізден ол шапанды сұраған ел. Көргің келсе Сарысу Нұраға кел. Жаңарғалық шапанның жарнамасын қатты жасап жібердім ау бұған әуен. Онда сенің жабайы иығыңа. Құрметін қонаққа құрметін деп қуана бер. Қазақтың көзі көрді. Жүрдерді қоныс па
Құбай мен Әзелхандай ханық ақындарының өзі берді. Бауырым алдым деген көшпелі ғой, қолынан сусып кеткен кезі болды. Бірақ мен қырдауынан туған жоғым, келіп тұрса кетем бе безіп енді. Өлтірсең де дидаға бармаймын деп алдым маған айналып өзі келді. Ақын десем өнерім өрден шығар, сынағаным концертпен орден шығар. Концертті де ерініп жасаған жоқ, сенбегендер себебін елден сұрар. Астанада бес сәби от оранып, қайғыланып бүкілер көмген шығар. Баспанасыз жүргендер бас көтеріп, біреу анам біреуі жеңгем шығар. Бар қазақта баспана болса екен деп көкірегімді бір арман келген шығар. Сол мақсатпен халыққа кеш өткіздім, сен көрмесең бір Құдай көрген шығар. Үстен барлық қаражатты халыққа тапсырғаным жәрдем шығар. Әйгерім үстен қазақ үйде болдым, онда болса еліме ем дом шығар. Осы қызметіме берген шығар, халыққа үлестірген күмістерім Алладан алтын болып келген шығар. Ал көзімі бұл қазақтың темір еді, бақпаста темірді де кемір еді. Қалым қазым өз-өзім асырап жүр, өлместің күнім көрген өмір еді. Мүгедек баласына ақша сұрап, аналар интернетте егіледі. Оны да халық байғыз жинап береді, науқастың болмаған соң тегін еді. Қол жайған міскіндерге толып кеттім, мешіттің іші сырты төңірегі. Өйткені кей әкімге қарағанда имамдардан көмек тез беріледі. Мемлекеттен алатын үйден гөрі мешіттен баспана алу жеңіл еді. Сонда да кешелеуді көкпелеп жүр, билікке қол жаяды деп елінеді. Бір қазаққа бір дейін пұл бермеген баш болай басшысын ақ не біледі. Халық саны көбейсін туындар деп 30 жыл ұран тастап келіп еді. Бала тусан ол сенің проблемаң деп ендіге уәдесінен шегінеді. Бүгін маған қазақты мазақтырып келеді, келісінгендей көрінеді. Отызда халық қазір әлем отыр, сәл шыдай тұрайықшы демінеді. Әлі осылай намысын таптай берсе, жауабы бір ақ күнде беріледі. Мысалы
мысалы сыйлақтан кер деп айтқанда жылқы деп түсіне ме сіздің жақта? Бажыңды балдызыңыз сөз ұқпаса, айсақтан кері деп шырылдап бар. Бауырым тер сөзден дос бедіңдер. Ендеше шындық айтсам қош көріңдер. 7 жыл бұрынында айт сөзін әкімге жасап едің ескерулер. Динардың айтқан сөзі есіңде ме, сол кезде келіп еді кештегімдер. Әкімге тапсырмаңды үйіп төгіп біледі сахнадан бөскеніңдер. Октябрь ауданына Алиханның атын беріп тезірек шештедіңдер. Сол тапсырма аяқсыз қалыпты ғой, тиянақты болмаған сол тексерулер. Алған түгіл халатын өзгертетін жездеге айтып неге шешпедіңдер? Сен айтқалы 7 жыл өтті емес пе, есімін жаңартама ескі өңірлер. Сентябрь өтейін деп қалды ғой Октябрь ауданын, не істедіңдер? Арқаның тархан мінез мәрт қазады, бос келді.
қазақтан Жандарбек қонақтой деп бұл дидарда шапанын иығына жауып жатқан. Оған да тоқтай қоймай күнәпсіңіз, соғын сұрап отырсын алып жатқан. Оны алса қымыз керек дейтін шығар, жаңарға қысқарнайын жауып жатқан. Сүйіншіге әкелген көп тыйыным жоқ, емін мұқ деген бірақ алып жатқан. Мынау екі жездесін сауып жүр деп бағана көңілімде қауып жатқан. Дәрсендей алаяқты көрген жоқпын енді деп басқарнада алып жатқан. Екі адамды салдым деп таңғалыбы сарыарқаның бүгіндей салып жатқан. Конвертке салып берем, ағымыз атымтайдан үлгіз деген. Не де болса өкіметтен олайын де, мен саған 21 мың бір жүз берем. Дидардың жармаспайын сақалына. Ерден осы шапанды киіп шығам, ілімсен финалистер қатарына. Бірінші айналымнан айдап шықпай сәттілеп қойыңыздар сапарына. Бірақ рет көрініп жоқ болып кетсе, оған ғой жаңарқаның шапанына. Мен сенен сүйіншімді сұрап тұрмын, көрімдікті көргенде бересің.
берсін. Ендеше бір ай бұлға дәрмен берсін. Алағайын көргенше аман боп тұр, жараттан баршаңызға жәрден берсін. Жандарбек Беретұғын сүйіншісін Каспиголға лақтырмай налмен берсін. Салдағы ағайында сүйіншіні шапалақ қимылменен ал ден берсін. Thank you.